Жаз келді. Бұл алдымен балмұздаққа сұраныс артатын кез. Енді даладағы сауда да қыза түседі. Бірақ сол сатылып жатқан тамақ сусынның тазалығына қаншалықты сенімдісіз? Санитарлық талаптар толық сақталама? Қорған Қонысбайлы шолып қайтты. Қазір далада мұндай сауда дүңгіршегін ашу оңай боп кеткен. Баяғыдай санитарлық эпидемиологиялық мекемеден рұқсат алып қажет емес. Тек ашылып жатырмыз деп алдын ала ескерсеңіз жеткілікті. Енді оңайлықпен ашылған соң ол жерлерде санитарлық талаптар қаншалық сақталады? Бұл суреттерді Фейсбукке бір азаматша жүктеді. Ел ордадағы жағдай деп, балықты жасырмай жариялаған екен. Тіпті Республика 9-3 деп мекен жайды да қоса көрсеткен. Аталған мекен жайға келдік. Шынымен де міне үйдің астындағы автотұрақ. Осының ішіне тоңазытқыш қойылған екен. Санитарлық талап дұрыс сақталады дегенге сенесіз бе? Әлде күмәнмен қарайсыз ба? Күмәнмен қарайсыз, конечно. Даже здесь, на набережной, есть места. Это вот. В особенности в тех, где многолюдно, там не соблюдается. Много просроченной еды продают. Есть, бывали, сталкивались. Халықтың тамақтану, қауіпсіздігі, маңыздырақ шар. И қадағалайтын органдар бар шар деп ойлаймыз. Бар ғой, бірақ санитарлық эпидемиологиялық қызмет өкілдерінің текстеруге келгенде қолы қысқа. Әлеуметтік желіде қанша сурет тараса да жазбаша түрде арыз шағым болмайынша мамандар даладағы сауда орындарын тексере алмайды. Дүңгершіктер, көшедегі сауда орындары, ол эпидемиологиялық маңыздылығы елеусіз нысандарға жатады. Бұл дегеніміз ол орындарға санитарлық эпидемиологиялық қорытынды берілмейді. Және ерекше тәртіп бойынша, былайша айтқанда, жоспарлы тексерулерден босатылған бұл нысандар. Яғни бұл нысандарға халықтың өмірі мен денсаулығына жаппай қауіп-қатер төнген жағдайда, сондай фактілер анықталған жағдайда, әрине өтініш негізінде жоспардан тыс тексеру жүргізілуі мүмкін. Жалпы елордада далада жеңіл-желпі тамақ, сусын сататын 650-ден аса орын бар. Сатушылардың өзі тазалықтың жиі сақтала бермейтінін айтады. Мен сияқты ипалары бар, мен сияқты жеке кәсіпкерлер ғой енді. Өздері сол өздері нарушайды. Мысалы да сол нарушеткен үшін айтады қазақта: бір қарын мал, май, бір қарын не бір құмалақ бір қарын май шертеді. Иә, бір құмалақ бір қарын майды шертеді деп ол кісілердің мысалы естіп жатырмын. Енді бізге де ол да неприятность қой, мысалы да. Тазалық сақтау керек дейсіз ғой. Тазалық сақтау керек қой. Сақтау керек, сақталмаса бейжай қарап жатпау керек. Дер кезінде санитарлық мекемеге шағымдану қажет дейді мамандар. Әйтпесе бізде уланып ауырса да арызданатындар аз, жылы жауап қоя салады. Мәселен, биыл қалалық департаментке 3 шағым түскен. Мамандар 1 миллион халқы бар бас қалада санитарлық талаптардың 3-ден көп бұзылатыны анық дегенді алға тартты. Және мынадай кеңесті қоса айтты. Әр адам алған тамағының сақталу мерзімін тексеріп, тазалыққа көз жеткізгені жөн. Қорған Қонысбайұлы, Жарқын Мырзахан, Ерболдайыров, Искандар Серғалиев, Хабар 24.